Алматыда 15 жасар жасөспірім жаттығуға барып, қайтыс болды. Баскетбол үйірмесіне қатысатын оқушының жеңіл тапсырмаларды орындау кезінде кенет жағдайы күрт нашарлаған. Алайда тез арада шақырылған жедел жәрдем көмегі келгенше жасөспірім тіл тартпай кеткен. Ұстаздарының айтуынша, оқушы осы уақытқа дейін өзін тек жақсы жағынан көрсетіп келген. Біздің мектепте бірінші сыныптан бастап оқып жүрген бала, сабақ өте жақсы бала. Тәртібі де, тәрбиесі де өте ашық, достары көп, мұғалімдермен де қарым-қатынасы өте жақсы. Тек қана жақсы жағынан ғана көрін жүрген бала. Қайғылы оқиға Қазақ спорт және туризм академиясының қабырғасында болған, ал жасөспірімнің бұған дейін баскетболмен қай уақыттан бері айналысқандығы әзірге белгісіз. Өйткені академиядағы үйірмеге тек қазан айының ортасынан бастап жазылған, ал мұндағы қызметкерлер 10 жылдан астам тәжірибесі бар бапкердің біліктілігіне ешқандай күмән келтірмейді. Жаттықтырушы әрине біліктілігі өте жоғары маман, біліктілігі жоғары, жоғары білімді. Осы дене шынықтыру спорт бойынша PhD докторы. Өзі бірнеше жыл кәсіби деңгейде баскетбол ойнап шұғылданған, бірнеше жарыстар қатысып жеңімпаз атанған.